Баршаңызға сәлем. Үгітілмелі оп-оңай печенье дайындайтын боламыз. Апельсин мен шоколад қосылған печенье. Печеньеден апельсиннің дәмі кәдімгідей білініп тұрады. Шаймен ішкенге өте керемет. Видеоны соңына дейін қарап жасап көріңіздер. Ең алдымен апельсин болмаса мандарин бола береді. Осының қабығын майда теркадан өткеріп, қалғанын осылай сығып, соғын шығарып аласыздар. Дайындап қойып қоясыздар. Қамырын дайындайтын боламыз. Електен өткізіліп алған ұнымызға маргаринімізді салып, екеуін араластырасыздар. Осындай үгітілмелі крошка дайын болады. Одан кейін қалған қоспаларымыздың барлығын қосып, яғни жұмыртқа, сахар, разырглитер және капля осылай шоколад, жаңағы мандаринімізді соғымен бірге қосып қамыр дайындаймыз. Дайын қамырымыздың бетін жауып, холодильникке 15-20 минутқа қойып қоясыздар. Одан кейін алып, осылай 4 бөлікке бөліп, әрбір бөлігін оқтау сияқты жайып, ұзынша етіп, сосын оларды біркелкі етіп, майда-майда бөлікке бөліп тастайсыздар. Таппамызға пергаментный қағазымызды төсеп, бөліп алған тесталарымызды осылай шариктап, домалақтап, пергаментнің үстіне тізіп шығасыздар да, бетіне жұмыртқа жағып, әсемдігі үшін бетіне кокос сеуіп шығамыз. Осылай қызып тұрған духовкамызда 180 градуста 25-30 минут пісіріп аласыздар. Ас болсын.